Бұл керемет видеоны бастамай тұрып, сіздерге Ера Блогерс деген каналды ұсынамын. Бұда небәрі 10 подписчик екен. Бұны 50-ге дейін жеткіземіз хотя бы, достар. Ссылкасы описаниеде болады. Жаңадан ашылған жас ютубер екен, міне. Өте күшті, сапалы видеолар, көрсеңіз таң қаласыз. Көреміз екі дейді, көрсеңіз таң қаласыз дейді. Желіні жарған челлендж көреміз дейді. Нормальный, нормальный канал, үш видеосы бар екен қазірге дейін. Ера Блогерс өте мықты канал десек те болады, достар. В общем, осыған тіркеліп кетеміз. Ендеше біз көп созбай видеомызға кеттік. Бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бірге Бака KZ. Бүгін біздер 200 подписчик, достар. Көп көп рахмет, достар. 16 желтоқсанда, тәуелсіздік күнінде біздікі 200 подписчикқа жетіп тұр екен, достар. Көп көп рахмет. Бізде әлі алда үлкен үлкен подписчиктерге жетеміз деген үміттеміз, достар. Міне, талай талай 300-400-ге жетеміз деген үміттеміз. Міне, өте күшті, достар. Осы кезден бастап лайктарыңызды аямай басыңыздар, коммент қалдырыңыздар, содан кейін біздің арнаға тіркеліп кетіңіз. Жанындағы қоңырауша шығады, соны басып қойыңыздар. Менен шыққан күшті күшті жаңа жаңа видеолардан кеш қалмайсыз. Ал ендеше сау болыңыздар, достар. Сіздермен бірге болған Бака KZ арнасы және мен, Бака.